Ассаламу алейкум көліксүйер қауым. Дейво Ланос соның жан дегенде клапандары майысты грейм үзілді деп әкеп тастаған. Соның енді клапандарын басқа клапан салып дегендей соған енді кездеспейтіндей бірін-бірімен поршынмен клапан кездеспейтіндей жаңағыдай жаумен жау кездеспейтіндей қыламыз енді. Қазір көрсетемін оны қалай жасайтынын. Осы не істейміз? Так, мынау өзінің клапандары. Мынау клапан ауаныкі, ауа мен бензиндікі. Так. И мынау түтіндікі, кішірек болады. Түтіндікі әрі уақытта кішірек жүреді. Енді қараңдар. Мен үйден енді машина көп шықпағаннан кейін не бір клапандар қалады. Сондай бір клапан таптым. Мына мен бірдей екен да, шляпасы. Енді шляпасы мына тақиясы бірдей болу керек екен да, мына менше. Бірдей болу керек. Өйткені бірдей болмаса болмайды. Міне. Енді үстіп аламыз бұны, міне. Керек емес клапанды осылай болгаркамен сағат бойынша былай жейміз. Былай сағат бойынша жейміз оны былай. Міне. Аны жеп, былай жеп түсіріп тастадым. Бір 4,5 мм-ден 5,5 мм-ге дейін болады жеуге ше. Енді мына блоктан былай өлшеген кезде міне мынауымыз 5,5 жеп қойыппын міне. Мынауымызды қазір өлшеп айтайын міне. Так. Міне бұл 5-ке сәл жетпепті міне. Осылай мынау. Енді 1 мен 4 цилиндрді бірге көтеріледі ғой. Міне қараңдар енді. Міне. Так, неде көрсетіп тұр? 5 мм көрсетіп тұр. Жарайды. Астан алып аламыз. Так, енді мынаныкі. Так. Через камера қарап жатырмын да. Мынаныкі енді аздау ма? 4,5 дейді. 4,5 да болады негізінде 4,5. 4,5-нан где-то 5,5-ның ара қашықтығы. 5 мм бар міне. 5 мм. А мынаныкі міне өзінің кішкене немесі бар. ВМК-сы немеге клапанға ше. Бірақ терең емес. Міне мен жегенім мына жерді қарасаңдар міне. Мына бір-бірімен жақын болып қалды да міне. Мыналар бір-бірімен алыс. Короче, міне осылай жейсіңдер міне. Мынаны жан дегендей малярный скотчпен скотчтап тастайсыңдар. Өйстіп жейсіңдер. Енді мен монтаж жасамасам, ана балақшаға студенттер, оқушылары, студент өзінің оқуында, бала мектепте оқитын оқуында үлкен қаңғыбас балам ұйықтап жатыр. Телефон ұстап, бәрін біржота көрсетіп келейін десем, болмайтын түрі бар. Енді монтаж жасап, немелерді бір өзім түсіріп, жалғап жіберемін ғой, түсінікті болу үшін. Енді бұл жерде мәселе мынандай. Мынау ВМК жасап болғаннан кейін клапанға ше. Енді клапан кездеспейтін болады да, поршынмен ше. Сол кезде не істейміз? Жақсы ремень саламыз. Мына жерге гетс әкепті. Гетс жақсы. Мен өзім көп қанша японский машиналар болды. Көбінесе гетс салам. Қасқорстен коробкада. Мен көбінесе гетс болмаса дайко салатын. Бұлар енді мыналар енді оригинальный Дейво Грейм салған. Оның өзі үзіліп кеткен. Енді о жерде не себеп болуы мүмкін? Ременді қатты тартып жіберуі мүмкін. Енді көбісі қорқатта мына клапан мен поршын кездеседі де қатты тарта береді ғой. Енді қараңдар. Бұл жерде мәселе мынандай. Мынандай ВМК жасап болғаннан кейін поршынмен жан дегендей клапан кездеспейтін болғаннан кейін бірін-бірімен амандаспайтын болғаннан кейін салам алейкум деп ременді қатты да тартуға болмайды, шли боста тартуға болмайды. Орташа тарту керек та, бұны орташа ше. Мына жағы калимбалды бұраған кезінде мына жағы неме струна құсақты тартылып тұру керек. Домбыраның шегі құсақты қатты тартылып тұру керек. Мына жағы ше, мына жағы. Греймнің ше мына. Мына жағын қараған кезінде сәл боста болып тұру керек. Сәл боста болып тұру керек. Сондықтан міне үстіп өмірін ұзартасыңдар. Қатты тартуға болмайды. Енді бұл жерде тағын мынандай қызық нәрсе бар. Бұл енді жалпы енді Opel'дің моторы ғой. Мына алюминдерім ғой, жеп атқаным. Міне қаншама алюмин жеп тастадым. Қарным аш емес, бірақ енді соншама алюмин жеп тастадым міне. Міне осы мына поршындардан шығып жатыр. Жинап ананы көрсетем. Егесіне көрсетем де егесіне. Алюмин жейсін деп енді. Так, енді қараңдар. Бұл жерде бұл Opel'дің моторы, ар жағы GM-нің моторы болып есептеледі. General Motors, американский мотор болып. Мына жерде помпадан негізде ремень грейм газды бөліп
газды бөліп беретін қозғалтқыш қой, енді қазақша айтқанда ГРМ ше. Соны кезінде бұлар помпа арқылы тартатын ремень ше. Мынау қатты, жұмсақ, сәл қатты емес, жұмсағырақ тартуға болады. Соны мына жақтан помпадан тартуға болады. Кейін мынандай немелер шықты, мына Nexia 16 клапандарға ше. Мына жерде роликте натяжной өзінің немесі сәйкес келу керек та, стрелкасы ше. Стрелкасымен қойылады. Бірақ стрелкасын қойғанмен аяқта дұрыс тұру керек та, помпада ше. Помпада мына жерде 6 қырлы, мына жерде тұрғы, мына 6 қыр дәугілтке арналған. Сол арқылы бұрын тартылатын. Мынада енді қазір 6 қыр көрінеді. Көрінеді ме, көрінбейді ме, тот басып кеткен екен. Жалпы негізінде бұрынғы мотордың кезінде солай тартатын ременді. Қазір енді сол жаңағы мына үстіңгі роликпен өзінің жаңағы стрелкалары сәйкес келу керек. Ол қанша килограмм тартылатқаны ғой мынаны енді мына. Міне өмірін естіп жортасыңдар. Мына Дайко ремен жақсы. Мына немесі тоқылған жіптері өте ірі болу керек. Ірі болу керек мына тоқылған жіптер ше. Мына жерін қазір көрінеді ме, көрінбейді ме? Қазір так мен ашып киіп алайын. Міне мына ірі болып тұру керек қой. Фокус таса қазір мына күнді шағылысып жатыр. Бізде жаз болып кетті Алматыда. Март бітті. 31 бүгін. Фокустамайды. Осында ірі болып тұру керек. Неғұрлым ірі болса, сол дұрыс болады. Енді үстіп бұның өмірін ұзартамыз. Ендігі де үзілгеннің өзіне де қорқыныш жоқ та енді. Жаңа дегендей прикол тастаған ғой, семьясы мен семьясы ажыраспайтын болады деп. Ажыраспағанда енді үйде айқай шу болмайды да, лишний раз моторыңа соншама ақша кетіп жатыр деп. Сол жаңа дегендей семейный жаңа дегендей бюджетті де жейді ғой машина бұзылған кезінде. Сондықтан ременді қатты да боста тартуға болмайды. Орташа тартыңдар, сол кезде проблем болмайды. Міне қорықпаңдар. Неге десең, енді клапан кездеспейді ғой. Клапан кездеспегеннен кейін ременді орташа тартыңдар. Енді бүйтіп байқап көресіңдер ғой. Мына жағын, астың жағын бұрайсыңдар сағат бойынша. Бәрін кигізіп болғаннан кейін, бәрін неғып болғаннан кейін көресіңдер. Натяжканы не мына жақтан бересіңдер. Ременді қатты бос қылуында болмаса мына астынан помпамен ұстайсыңдар. Кейін жаңағы ана головканы кигізіп қойып, циковканы қалай жасап жатқанымды енді монтаж жасамасам, бір кадрмен сендерге түсіндіріп бере алмаймын. Өйткені қараңдар, енді мынау гайковерттің басына мынаны тағын айтуға ұмытып кеттім. Гайковерттің басына мынандай 5x5 деген головканы салдым, кішкентай, 6 қырлы. Сосын клапанға 6 қыр жасадым. Енді болгаркамен өздерің қалай келтіресіңдер, солай келтірем. Мына жағын көбірек жеп қойғам негізінде. Мына үсті мен астын, енді осында 6 қыр жасайсыңдар, головканы кигізесіңдер. Сосын мына ГБЦ-ны саласыңдар, головка блоков цилиндров. Мына клапанды майлап, үстіп айландырасыңдар, өзі жейді. Сосын жаңа штангелмен өлшеп отырасың глубинасын, тереңділігін. Міне үстіп, сонымен еш қорқпайтын мотор болады. ГРМ үзілгеннің өзінде де басқа ГРМ ремен саласың. Ол бір жақсы аязда келеді, көті болғанмен қатып өліп қалмайсың. Неге десең, мүмкіндік бар да. Егерде клапан майысып, жолда аязда моторың өшіп басы, şu жерде таңға дейін боғын қатып, өліп өлесің. Сондықтан мынандай жасап қойсаңдар, циковка. Жаңа дегендей ременді мүмкіндік бар да, ременді ауыстырасың да, машинаңды от алдырып кете бересің. Сөйтіп аяздан құтылып кетесіңдер аман есен. Сөйтіп жандарың аман қалады. Бір ажалдан аман қалдым дейсіңдер сөйтіп. Сол үшін жалпы мен өзім көбінесе мына көлікпен айланысқаннан кейін бала кезімнен көбінесе мына цепной ГРМ моторлар мінемін. Мен көбінесе ол жаңағы BMW, Mercedes. Енді соңғы кезде тек қана BMW да. И BMW-ның бәрі жақсы деп айта алмаймын. Сол жаңағы M50, M54 деген моторларды әліге дейін мінемін. Содан артық мотор көрген емеспін өзім. Қанша мотормен айланысып жүріп, қанша машина алып сатып жүріп, қанша эстода істеп жүріп, қанша осындай алып сатумен айланысқанның өзінде де, қанша ремонтпен айланысқанның өзінде де, клиентке де қаншама мотор жинап берген. Енді тәжірибе жетеді, тәжірибем бойынша сол көбінесе жаңа дегендей шынжыр ГРМ мінем. Сондықтан жаңа дегендей аязда көті болғанмен үсіп өліп қалуға обидно да. Елге, жауыңа күлкілі болмау үшін. Міне осыны жасап алсаңдар болады. Так, енді не қыртып кетті десеңдер, қазір мен біраздан кейін басқа видеоны жалғап жіберейін енді. Енді мүмкіндігім бойынша түсінікті болсын деп қыртып жатырмын да енді мен де. Түсінікті болсын. Енді тез айтып кетсем, таған біреулер жазуы мүмкін. Мына жеріңді түсінбедік, мына жеріңді дұрыстап түсіндірмей кеттің деп. Міне түсіндірдім ғой, міне клапан 6 мм
6 мм. Мынаның өзінікі де және түсіп кеткен роднойларды 6 мм. Үйден тауып алдым. Міне өйстіп болгаркамен қойып қойып, тескіге қысып қойып, осындай пышақ жасайсыңдар міне. Енді мынау впускной клапан жағына, ауа кіретін жағына мынаның шляпасы, тақиясы бірдей. Түтіндікіне таппай тұрмын. Болмаса өзінің клапанын қазір осындай жасаймын да, қазір 1-2 клапан алдыртам оған, түтіннің клапанын. Сонымен 1-2 клапан жаңа салып беремін да, ескі клапандарын осындай жасаймын да. Міне майлап, 6 қыр жасап, және 5-5 головканы тығып, айландырып жейміз. Так, солай қазір енді монтаж жасаймыз енді қалған видеоларын. Бір қолмен телефон ұстап, бір қолмен көрсетіп, бәрібір ыңғайсыз да. Ана бір қаңғыбасы үлкен балам, ол ұйықтап жатыр. Түнімен қаңғырады, күндіз ұйықтайды. Так, мына видео бәрі енді бір қолмен драшкілегендей көрсетейін енді. Ох, батарейкасы отырып қалды. Батарейкасы зарядтау керек. Енді бірақ жалпы түсінікті болсын. Қазір головканы паузаға қоям. Сосын көрсетем қалай жегенше. Тажалдан жеген көрсетейін қазір. Міне осылай жейсіңдер, аямай. Мен тағын қазір зарядқа қойып қоям, гайка өртті. Сөйтіп, міне өйстіп жейсіңдер. Сосын қазір көрсетем, мынаны етіп қойып қойып, болмаса пылесоспен, мынандай малярный скотчпен тесіктерін жауып тастайсыңдар. Одан кейін щеткамен желдетіп, бүйтіп щеткамен бүйтіп ақырындап істеп жинайсыңдар пакетке. Істеп көрсетесіңдер. Қанша алюминий жеп қойғандарыңды. Короче, мен жігіттер осылай жасалады. Видео ұнаса лайктарыңды аямаңдар, тіркеліңдер. Осындай видеолар ұнаса түсірейін, білген тәжірибем бойынша бөлсем, әр қазақ үйренсін, адалынан ақша табам дегендерге осындай үйреніп біз ұқсағандар, біз енді біраз өмір сүріп тастадық қой енді. Тәжірибе енді былай жетеді, Аллаға шүкір. Сондықтан тіркеліңдер. Маған 4000 сағат просмотр ютубқа болса, кейін уже ары қарай ақша төлеу керек. Подписчигім жетеді, 2000-нан асып кетті. 4000 сағат просмотрға қайта видеоны көре берсеңдер, қайта видеоны сөйтіп 4000 просмотр жинасақ, сол кезде YouTube тинтелей бастаса, мынандай қызықты видеоны толтырамыз ғой.